Assalamu alaikum. Benim lokallar kanal ağzaları, kadırdanlarım. Sizlerge aytqandek, işe efirde aytqan edim sizlerge. Bugün Kojelige Şarafat ağamızın tuğan gündükten final toyuna kelemiz dep. Mendirge jet kelip dostlar. Eplep seplep, elbette men özüm jalgız. Signal GPS poterian. Yanımda Aslan ağam var. Assalamu alaikum. Benim lokallar kanalı. Yine de sürküşümüz barında kaya sakalarını silin de sevcilerimiz gülüyor. Şarapattın. Final toyuna geldik. Aman babay, üstünde olmuşsun. Kullanan güçlü babay. Vatanımıza, kuvançlı toylar çok kola versin. Hemenizde Ramazan, Hayt Bayram kutlu olsun, mübarek olsun. Allah hayırlı bereket olsun inşallah. Toyda devam ettiremiz. Toylar kola verin, kola kalitesi. Aldosa bugün sevin, bugün şahsa toylayımız, toyumuz final toy kalay, final toy kalay buladı. Hazır kola kalitesi. Toyda ne zet olmadı, kanda zet olmadı, sevgimi şahsa kursatın bir hareket edin. Muhtarım mehmanları, muhtarama mehmanları ve şu yüzünü kurgan muhtarama usta rehberlerimiz, her bir şu jonkiyar bugün insanlar, her birinizin her bir hayli işiniz inşallah bundan yine bardan buluştuğun Allah'ta sorap kalanız. Yine şunları. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu aleyküm hürmetli mumin Müslümanlar, ahbalar, acapalar, mihmanlar. Elbette bir yerge hepimiz ülkün kuvançlı üstünde odukuz. Біріншіден бәрженізді өткен Рамазан менен, Рамазан хайтлары мен шын жүректен құттықтаймын. Рамазан бұл пәкілену, тазалану, Рамазан бұл ибадат, тақва, зікір, Құран айы. Иншалла сол айды жақсы өтірдік деп ойлаймын. Себебі сол мешітімізде сол тарабех намазы фазилеті өтті. Хатмы Құранлар болды, көбірек дуалар болды, ихсан, ифтарлықлар болды. Әлбетте өткен жылдан бұл жыл әлбетте жақсырақ деп ойлаймын. Сонымен біргелікте бұл үйге көмек қылған бәрше мұмин мұсылмаларға шын көңілімді рахмет айтпақшымын. Себебі әлбетте һәр бір инсан бір қолынан келгенше хайыр ихсан қылса бұл жақсырақ. Себебі байлардың сахауаты, кәмбағалдардың дуасы әлбетте мемлекетті жоғары көтеретін нәрсе сол. Сонымен осы әлбетте көп байлар сахауат қылып жатыр, атларын айтылып жатыр, айтылмай жатыр. Мен атымды айтпа, мен қызмет қылып жатырмын, бірақ атымды айтпа деген көп. Көз тимесін, соларға Аллах Тағала екі дүниесін абат етсін. Жұмыстарында, саудаларында, кәсіптерінде, өнерлерінде Аллах Тағала бір камыл жақсырақ сауаптарды ата еткей. Сонымен біргелікте әлбетте сүрге жиналып отырған екенбіз, сонымен содан пайдаланып қалып бір нәрсе білуіміз керек. Шариатымызда Аллах Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Уалақад кәрромна бани адама", яғни біз адамды хүрметлі қылып, мукаррам қылып жараттық. Әлбетте һәр бір инсанның өзін жараса хүрметі бар. Құрметін орнына қойған халда бұл дүнияда жақсы шырайлы жасау керек, һәм шырайлы муамала болу керек. Сонымен біргелікте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде айтады: "Инсанның ең жақсысы қоңысына жақсылық қылған инсан, инсанның ең жаманы қоңысына әзиет берген". Әлбетте һәмме қоңыса мен естіп жатпан, көріп жатпан, бұл жерге жақсылық қылып жатыр, ауқат әкеп жатыр, не қылып жатырды, ихсан қылып жатыр, бәріңізге рахмет. Һәр біріңіздің үйіңізде тыныштық, аманшылық, берекет, ауызбіршілік, жақсылық, қанағат, кеселерімізге шифа, сафарда жүрген бірадарларымыз бар, сафарлар бейқатар болғай. Сонымен біргелікте әлбетте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде айтады, яғни жаңа ұлыбек ініміз айтып өткеніміздей, сол инсанға қолынан келсе жақсылық қыл, дым болмаса тыныш отыр деген. Себебі әлбетте жақсылық қыл менің қолымнан келе бермейді. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ихсан, хайыр ихсан туралы айтып отқан уақытта сахабалар айтады: "Ей Аллахтың Расулы, біздер беретұғын хайыр ихсанымыз, садақамыз жоқ қой" десе, шырайлы сөз сөйлесе һәм біреуге бір тәбәссімменен күліп қараса һәм бұлан бір садақа деген. Сонша әлбетте садақаның аз көбі жоқ, қолымыздан келгенше ихсан қылуымыз. Пайғамбарымыздың бір хадисі бар: "Жарты хұрма берсең һәм өзіңді дозақтан сақла" деген. Жарты хұрма садақа берсең һәм өзіңді дозақтан сақла. Себебі садақа қияметте біздердің үстімізде тұратын бұлт. Қияметте махшар майданында әлбетте сырат көпірінен өткенде әлбетте бізге жәрдем беретін бұл садақа. Сонымен әлбетте қолымыздан келсе жақсылық қылу керек. Сонымен біргелікте қазір көз тимесе жастарымыз жақсы, жастарымыз ілімлі, білімлі, ғайратлы, бақытлы, сағдатлы жасап жатыпты. Осындай мемлекетте еш жерде жоқ. Сол жақсы біліп алуымыз керек. Бұрынғы ата бабаларымыз әр үйге барып көмек қылатын болған. Ендігі апте пәленше үйіне көмек дейді, һәммесі баратын болған. Әлхамда сол қайтып келіп жатыпты. Қарап отырсаң, Шарафаддинімізге рахмет. Кеше қамшылап үй тікіледі, әмме рахмет айтып жатыпты. Тек Шарафаддинге емес, қызмет қылған бәршісіне рахмет. Ұсталар бар, ұсталарды біздер жанап қалдық. Шарафаддин күнде
telefonla aytadı qaravadır özüm seyvada qayandıp qaldı kim usta qayerde istep atıptı katyolu kim soğup atıptı kim örüp atıptı ötkende kep kelgende de usta men aqlan aytıp söylestik sonda elbette sol qol dert körmesin hem mege sonda nasip etsin sebebi bu dünyadan o dünyaya bir gün bolsa bir gün ketemiz bırak sol savab alıp ketuimiz kerek bizde sonunca mal dünyanı jinaymız özü paygamber aleyhissalam hadis şerifte aytadı Kıyamet günü 4 sorağa cevap vermeyen işte bir adım hama aldığa atalmayız. Birinci sorağı ömrün neme ötürdün? İkinci sorağı jasılıklı neme ötürdün? Üçüncü sorağı dünya malı kayaktan tavadın, kayakka sarıfladın? Elbette haralan tavadın mı, halalan tavadın mı, kayakka jinadın, kayakka sarıfladın, bende cevap veremiz. Sonra bir gelipte 4. sorağı bilgen nesliğine amel kıldın mı? Bize hayır yasağını jaksı iken bilemiz. Namaz okudu, oraza tutu, dursu iken, bizdeki biru iken bilemiz. Yani sonra amel kıldın mı, kılmadın mı, elbette bize soralamız. Sonuç elbette konumuza geçecek hayır yasağın jaksılık, ibadatı, oruz orunda kılsa basit gibi muvaffak olalım. Sonra bir gelipte, elbette sonra orazanı köpümüz tuttuk, münerde tırganı köpümüz oraza tuttu. Bir nesne bilmemiz gerek, şimdi oraza öttük o deyip arkayı bakmamamız gerek. Oraza da kanda jaksı bulduk. Kanda ibadat kıldık, kanda tasbih ettik, kanda zikir kıldık, kanda jaksılık kıldık, sonra devamlı kılmamız gerek. Elbette devamlı bulgan nerse, savab köprük buladı. Yani en köp savab kim ne de dese, azgın de olsa hem devamlı kılgan savabda diye. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet edeste Euzubillah, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Azgan diye bosa hem hayırlı, jaksı istikilsen elbette onu mukafatına alasan. Az zerreşi bosa hem jaman istikilsen elbette onun cezasını alasan deydi. Sonuçta elbette kolumuza iyisi jaksı kılmamız gerek. En gereklisi perzin terbiyesine kayıtmak şuan. Sebebi elbette hem memizde üyümüzde perzindimiz var. Su şahidin basında, avukatının basında oturup, hani birileri uyku kurt beri batırdı, birileri salma gaz batırdı, birileri üyüne tereye batırdı, birileri tazalıkka kara batırdı deyip, prezidentimizde sol tazalık, halallık, jaksılık hakkında aytıp besek, elbette baktılı balı boladı. Hazır vakti karap dursak, ustalarına hemisini aydı batırdı, atana rahmet, atana rahmet deyip. Sol atana rahmet, anağa rahmet kılatığın, prezidentlerde bize terbiyelamamız gerek. Son için, prezidentin jaksılanarak terbiyelamamız gerek. Президент бірінші, әлбетте атанасын ассаламу алейкум деп салем беретұғын, ерте тұратұғын, кеш жататұғын, әрбір бір жаққа кетсе атанасын рұқсат сұрап кететұғын, кәлима білетұғын, тахарат алып білетұғын, халал сөйлейтұғын, өтірік сөйлемейтұғын, президент тәрбиелеуіміз керек. Пайғамбарымыз айтқан бір хадисі бар. Момин қорқақ болуы мүмкін, момин қамбағал болуы мүмкін, бірақ момин жалған сөйлемейді дейді. Хасла жалған сөйлемейді дейді. Әлкәдді бұл үмметі, жалған сөйлеген менің үмметіміз дейді пайғамбарымыз алейхиссалам. Бірақ қазір не қылады біз? Базарларға барсақ, үйден әдейі телефонда сөйлесіп отырсақ, мені жоқ деп айт дейді. Президентіміз содан үйреніпті жалған сөйлегенді. Президентімізге айтамыз, сен үйде отырып тұр, мысалы жасап президент айтамыз, сен үйде отырып саған бір әкеп беремін деп алдап кетеміз, әкеп бермейміз. Сені бір жерге апарамын деп айтамыз, апармаймыз. Әлі содан бастап ата-ана жалғаншы болады, президент жалғаншы болады. Себебі ата-ана не қылса президент алдына келеді де сол нәрсе. Соның үші әлбетте сол ата-ана бір жақсы болу керек. Бізде ата-анамыз балаларымызға сен кітап оқы, кітап оқы, сабағын даярла деп айтпауымыз керек. Бізге көрсетіп беруіміз керек. Бізге көбірек кітап оқуымыз керек. Әдеби кітапты, журналдарды көбірек оқуымыз керек. Балаларымыз біздерін тәлім алсын. Біздер көбірек балаларымызға насихат айтсақ, әлбетте бірінші өзіміз қылуымыз керек. Сонда балаларымызға насихатымыз өтеді, сөз өтеді. Бірақ қазіргі уақытта сөзіміз өтпейді. Себебі өзіміз сериал көріп отырып балаларымызды сабақ даярлайды десек, балаларымыз сабақ даярлай ма? Сериалға 18-16 плюсті жазып қойды, қызлар балаларымызға отырып қосып көреміз. Қызлардың балаларымыздың, суперзенттеріміздің сабақ оқитын уақыты бізге ұрлап жатырмыз. Ертеңде сериал көрмеген қалған бір апайлар бар, ертеңде қыздан сұрап отырады. Кеше сериал қандай болып еді? Анау айырылысып кетті жаңағы, мынау пәленше не қылып жүріп еді, не қылды деп. Дым жағдай дұрыс емес. Сонша әлбетте перзент тәрбиесінің өзі перзентті Алла Тағала аманат қылып береді. Ама қайшы отыр ешкімнің қиянат қылуға хақысы жоқ. Біреулер тырнаққа зар, біреулер перзентті көшеге тастап қойыпты. Сонша әлбетте Алла Тағала Құран-ы Кәрімде біреулеріне ұл перзент, біреулеріне қыз перзент, біреулеріне ұл қыз, біреулеріне еш нәрсе бермедік деп қойыпты. Сонша әлбетте сол перзент тәрбиесінде қатты болуымыз керек. Пайғамбарымыз алейхиссалам айтады, үш адамның дуасы қабыл, тоғыдан тоғыр қабыл болады. Соның біреуі ата-ананың перзент хаққына қылған дуасы. Біздер әзір перзент хаққына дуа қылып жатырмыз ба? Әйтеуір дуа қылып жатырмыз ба? Балам жақсы болсын.
baktı olsun deyip. O yüzden aslında ballarımızı jılap dua kılığımız gerek. Ey Rabbi, ey Allah'ım. Bala baktılı olsun, ilimli bilimli olsun, gayretli olsun, sağ salamat olsun deyip jılap dua kılmayımız gerek. Jılap dua kılığımız gerek. Ben aslında oylap karayıp perzentimiz kesir bu kasa. Allah Allah'a da biz ey Allah'ım niye oldu o yüzden? Ben niye kıldım balam kesir bu kasa? Tövbe olmayadır deyip jılaymış o. Sonuçta ballarımız kesir bulmasından burun. Ballarımız nakabıl bulmasından burun dua kılayık. Ey Allah, su balam salamat olsun. Sağ salamat düşsün, ilimli, bilimli, gayretli olsun, bize dua kılsa su dua kabul buladı o. Sonra bir gelikte, ne de hayallar kömürüyor iken, ben bir nesil ayıtacak ben. Peygamberimiz Aleyhisselam, Miraç vakiyasından keyin, hayallar cemaatine aytkan iken, ben dozakta kömürüyor hayallarını gördüm dem. Hayallar cemaatine, hayırın kabı, ey Allah'ın Resulü, ne için dozakta hayallarını kömürüyor gördüm dese, hayal kızlar lanet aydınşılar, kömürüyor lanet aydınşılarak dedi. Kimin üyüne varsa pezidini karga batırgan. Jörnemek, jetbegir, haramsızlık deyken köp karga batırgan üyler köp azır. Kargasam o dedi balaga. Jaksız söz aytsam sonu kabul boladı. Sonuç hiç vaxta balaları kargamaydı. Burun ülkün mamalarımız ne deyken? Ey bereket tapkır, ey baktılı bolgar, ey ilimli bolgar de bakıratın boğa bırak kargamaydım oğan. Sonuç albette pezidini karga olmaydı. Pezidini şirayla münasebette bolumuz gerek. Yerden ülkün jaksı insan bolasan, sen jaksı bolasan de hoşametli biri vermemiz gerek ballarımız. Aynen sonunda memleketimizde bir şıraylı, ilimli, gayratlı, bilimli prezidentler bize tabi alıp veremiz. O yüzden ne gizinde prezidentli, şıraylı prezidentli memleketimiz hayalat vergenin o yüzden ülkenin savam. Yerde kıymetli basımıza taş giden son prezident. Sonuçta prezidentli halallıkka, dürüstlükka tarbiye alalımız gerek. Sonunda bir gelikte prezidentli at koyduğunda hem şıraylı ısım koyduğumuz gerek. Prezidentli talip, tarbiye, kasp, öneri üretip koyduğumuz gerek. Prezident üylenge vaxta nekesini oktup koyduğumuz gerek. Bırak bize ne kılamız? Kızda aytıp balamız kulağına sırğa tağatı da alıp kaçadı. Sol günü şaşu beredi, yamasa ertinde şaşu beredi. Neke kıyıldı omdup ketedi. Özü aslında kızı sorap barıp keliskinden keyin doktordan ötüp, zakisinden ötüp, nekesini kıydırıp sütü alıp şu görüp bu. Müslümanlar sonunda emes mi? Bunun ne için köyü balalar kelinin kızının üyüne barat? Aslında kızının üyüne barıp nekesini oktup sütü alıp şu görüp. Bize ne kılamız? Balan айтқан тыңлап отырсыз. Бала айтады, маған деді 10 каптио керек. Пәлен жерде той беремін дейді, бізге ләмбай деп тұрсыз. Әсілінде атаны айту керек. Ей балам, сені үйлендіре жақпан, мына жерде той беремін, мына қандай қаламын дейді, бала ләмбай деп тұру керек. Сол ләмбай деп тұратын балалар бізге тәрбиелеуіміз керек қой. Сонсын жаман айтпай жақсы жоқ, сонсын әлбетте балалар тәрбиесінде сізге һәммеңізге күш-қуат беремін. Күш-қуат тілеп қаламын. Алла тағала тілеймін, сол мемлекетіміз бұдан һәм ровожланып, сол махалламыз гүлленіп Sonun bu üyün kurulganı şarapatı hem memizge savabı değilsin. Sebebi bir mahallede bir üyge bir hayır yaksan kılsak, bir üyge jaksılık kılsak o üyge emez hem mi mahallede savab diyedir. Sonun şarapatı hem mi getirdi Allah kalesi. Sonun hoş elbette hazır vakta bize Allah Teala bir adet hem sana da şükürünü aytamız. Allah Teala bir şükürünü aytamız. Sebebi sonunda nimetleri berip koydu. Bir insan alma altına barıp ey alım men kambağalman Ben jüde kambak alman deyip nalıyı beri. Sen almaydan sen deydi, bana bir gözünü sat deydi. Sen dünyada ötem ben deyip seni hem biz işim yedin, hem biz özüm tamirleyemin. Sen bana bir gözünü versen boğuldu deydi. Cana kambak al hayran kap, yak deyip vermeyim mi deydi. Allah'ta bana gözü verip koydu, onu ne göz sana verir mi? Hani gördün mü deydi, Allah'ta sana kanday nimetlerde verip koydu. Sen sonra sonra naşkır olursun deydi. Sonuç elbette bizlerle verip koyan nimetlere şükür etmemiz gerek. Bir günü Musa Aleyhisselam ket baratkanda bir hayal aytıptı. Ey Musa, o prezidentin hayal ket. Bana bir prezident versin, Allah Teala bir dua kılıp ait deydi. Söyledim, Allah Teala dua kılıp aitsa, ol hayalga prezident atay etpegen eken. Musa Aleyhisselam aytadı, sana prezident atay etpepti deydi. Aradan yıllar ötedi, jäne hayal aytadı, ey Musa, Allah Teala jäne bir dua kılıp, bana bir prezident versin deydi. Жаңғы жуап қайтадан тәкірлаған, саған перзент ата етпепті деп. Арадан жылдар өтіп қараса, жаңғы хаял қолында перзентімен жүрген екен. Хайран қалып, мынау кімнің баласы десе, бұл менің балам. Алла тағала маған берді дейді. Хайран қалып, Мұса алейхиссалам Алла тағаладан сұрағанда, Алла тағала айтады, менің ісімді айтып сондай дұға қылды, мен оған перзент бердім дейді. Мен не демекшімін? Дұға қылғанда айта беремес, Алла тағала ісімдерін айтып, Құрани дұға қылып, Taharatlı olup, kulağına oturup, kişisi dua kılsak, elbette dua kabul olur. Ve gün de bugün son şey, kişi son anda gün cavun cevap durdu. Cavun cevap durduğun vakti dua kılsak kabul olur.
azan айтып турса дуа кылса кабыл болады. Сол үчүн мен бир нерсе айтпашман. Таза үйгө кадем басып атпыз, үйлөнсө таза үй жайсап атпыз, таза үйдө маратта жасап атпыз, үйдө азан айтып туруу керек мухтарам жамаат. Пайгамбар алейхиссалам айтады, үйүңүздө һәм намаз окутуңлар, үйүңүз кабрсага окусап калмасын дейди. Аны со үйдө азан айтып, үйдө намаз окуп туруу керек, үйдө дуа кылып туруу керек. Аны сойду берекет болады. Айрым инсанлар келеди мешитке, үйдө берекет жок. Үйде кисилик көбөйүп кетти. Не себеп? Себеби Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтады, ислам дини бул пакылык, тазалык үстү курулган дин. Үйде таза болсо, берекет болот. Үйде таза болсо, кисилик болмайт. Соңсо албетте үйүнө келген адам үйүнүн тазалыгын көрүп ата-анага рахмет айтсын. Бир кисе көшө ичсе хам үйүнүн фазилетин, үйүнүн файзын көрүп ата-анага рахмет айтсын. Айрым үйлөргө барамыз, отура алмайсың. Үлгөн-үлгөн жерлер бирок отура алмайсың, берекет жок. Бир фазыл жок үйде. Бир үйлөгө барасаң, хайран каласаң. Көп отургун келет, сүхбат кылгын келет. Себеби ойдо берекет бар, ойдо тазалык бар. Тазалык дегени тек тазалык эмес, адамдын сөйлөөү, жүрүш-турусу, маданияты хаммасы тазалыктын ичине кирет, мухтарам жамаат. Сонун ошол албетте жаксы сөйлөөгө, бул дүйнө 5 күнлүк, бирөөдүн көбүнө тийбемиз керек. Кеше мен өткөндө акыркы тарабада жамаат менен сүйлөшкөндө айтып эдим. Жамаат бир-бириңизге кеширим сураң. Кеуіңізді тиіп қойса, бір-бірімізді өкпелемесін. Себебі, қадыр түнінде әмменің дуасы қабыл болады кен, бірақ бір адамның дуасы қабыл болмайды дейді. Кімнің десе, әлбетте сол біреуден өкпелеп кешірім бермеген адам. Сол әлбетте біреуден кешірімлі болуымыз керек. Бұл жан, бұл аманат. Сол әлбетте біреуден қарыздар қылып, немесе біреуден ашуланып, бирөөнүн гарезин алып, ондай дұрыс эмес шариятымызда һәм сол адамилыкта һәм дұрыс эмес. Сол ошо албетте һәр бириңиздин чагыңызда тынчтык, амандык берекет деп каламан. آمين اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم تقبل منا انك انت السميع الدعاء يا ربنا كلمизде хайырлы давамлы савоплы берекет кылсаң кылып аткан жаңалыклар болуп аткан жаңалыклар кылып аткан ихсан садакаттарды өзүңдөр катары хусну кабыл кылсаң бәрі шы тіл көмек, қол көмек қылғанлардың үйлерінде тынышлық, аманшылық, саудаларында берекет, жұмысларында табыс, өнерлерінде Аллах тағала камыл өнер қылуды я Рабби өзіңе насип қылдырғайсың. Аллаһумма салли ва саллим ва барик алейхи ва рахматика я Рабби. Кетти рахмат, хурмат мехмонларымыз, мана имам домонларымызның марузалары, насихатларыға амал қылсак, Худо хақласа ikki дүния кам болмаймыз. Ендігі навбат мехмонларымыз янада бүгінге Бабажон Тилойдасын хурматлы мехмонлары, мана Бабажон Тилойдасын қуаныш күндеріге, янада Шарафаддин Дурсаның қуаныш күндеріге шерик болып, даврамызға ташвир берген жонқияр фидои блогерларымыздың номынан табриктерін ішамыз. Мана даврамызға хурматлы Turan babası namıdan blog rekanımız var davramızda. Bunlar ben bir gerekli ben çimbaylı mehmanlarımız var. Mihirli kollardan Talgat Bekni teklif varımız. Yine de Arslanbek dostlar, merhamet blogerler namıdan hem tebrikler, tebrikler. Gelinler. Hoş geldiniz. Esselamu aleyküm bana hürmetli Hoceli halkı. Sağ mısınlar, selamet misler. İşler bırak harmanlar, işler o zaman mı? Mana bugün şu Ravşanay singlimiz uyunda şu katta toy bo'lar ekan, bu toyning sababchisi mana şu sharafatimiz bo'ladi. Şu sharafatimizga da şu Alloh razı bo'lsin. Mana şu xizmatlari Allohdan qaytsin. Şu joyimizdan şu ihson qilgan ayollarimiz, ayollarimizdan ham ihson. Qilganlardan hammasidan musofirda yurgan Allah'ım kızlarımızdan hemmezden Allah razı olsun. Kim keşirge ihsan kılgan olsa şu bergen ihsanları Huda dergahında Allah dergahında kabul bulursun. Şu hem işe şu üylerde toy olsun, tamaşa olsun, yakışıklar olsun. Ha şu orada bana hizmet kılgan ustalarımızga da kateden kate rahmet ayet kolaman. Onlardan üylerinde şunda yakışıklar, toylar bulursun. Hem işe şu hocalı yaratılan şu mahallemizde toylar da toylara kemek hemimizde nesip kılursun. Assalamu alaikum, Hoceli halka, hocalar iyili. Vatandaşlar, zamanlaşlar, hemmene rahmet. Bine şarabattın, şarap tuğru ağızı, halıktın. Yerden bine şarabat sebepçi olup, Allah dalası sizlerin kalbirine bir jaksılıklı uçalgan eken, hemmene saytı bir son, mın son, yüz son degende kullası, kalbinizden şıkkan so, şarabattın plastikini salıp, usu yudun bir, usunda üyge
ушундай дарежеге келүүндө хам биз ажыпабыздын кевилүү бир жүзүнө бир күлкү жүгүргөндө бир жардамлашкан экенсиздер, сиз себеп болгон экенсиздер. Хаммеге рахмат деп калам. Биринчи орунда сомдо кеп турган конокторго да хаммеңизге жана бир мерте ассалому алейкум. Хамдем Рамазан, Ораза, Хайт байрам хаммеңизге кутлуу болсун. Тойлар тойлар болсун. Кудай калса кайерде көрсөк те ушундай жакшы күндөрдө, тойлорда, кубанычтуу күндөрдө көрсө берек. Кайерде со көрсөк те, бирсек, бириксек те иншаллах бир жакшылык үстүндө бирегек. Хаммеңизге рахмат. Аллах ыраазы болсун. Тойлор Koylar kolası üstüne halk kömeğinde şaşırma. Hamde buna baskıda Turan Baba, Talgat, hamde baskıda. So hamme so blogger bolun, baska bolun kolası üstüne jaksılık kılvatkan ekenizler. Hemmeğe rahmet, sağ olsun, mat bolun. Al başıga, assalamu aleyküm. Uzak şahından gelip oturgan mimarlar. Bile, biz bes kılanın biri bulgan Şınbay'dan gelip oturumuz. Bile, blogger ağalarımız. Bile. Özü Şarabat ağa, özü bizge sonunda bir kadırdan insan. Bile, kandayı kuvancı güllerine bölüspeyik. Özü айтылса да айтылмаса да со биз Шарабат агабыз бир кутлук лайык мына ажайып Рошан апабыздын ажайып мына алдын кийген убакта биттеген деди бир сондай хавесет кийген дедим келиң дедим баз бүгүн барып салган имаратларын көрөйк оңбосулар айтайык деп иншалла тек кана бул жерлерде үлкен тойлор болсун ушундай жакшы бул жердеги жакшы күндөрүңүздө жана эмне жыйналууга эсеп этсин мына агаларыбыз бир ажайып тилектер айтып өттү иншалла айткан тилектери анда имам агаларыбыз сондай эмне марузалар кылып берди аллах ыраазы болсун баарчасынан эмне дейбиз тек гана бул жерде жакшылыклар болсун мындай кудай калса биз Шынбайдан келип тура беребиз кызлар ал баарчаңызга оң болсун кете рахмат карсек албаса куш келипсиң энди дабрамызды урматтуу мейманларыбыз мына ушундай чырайлы Koşanlı'nın sahibesi, hürmetli Roşan Epa'mızın özlerini mikrofonumuzu takip etsin. Merhamet gelin. Kızlarını haber gelişecek takip etmemiz. Umur yoldaşıge vafadar, ferzatlarıge mekhribanın sabır tokatlı ve matanatlı müştüper ananı ve ferzatların bugünkü arzular icabat buldu. Köngilleri şadlikke, közleri kuvançke doldu. Yenge imaratlar mübarek basın. Bana şu imaratla rahmetle salamat ağamızın arzuları hem armaları hem işe versin. Ferzatlarınızın kamalını birge körge istediğimiz ulanın tebrikleri, tilekleri, teşekkürlerini hem işlerimiz. Merhamet. Assalamu alaikum, halkım, mümin Müslümanlar. Hem mengizden Allah razı olsun. Alıstağı jahında jürgen mümin Müslümanların talapları ondan gelsin. Şarabat sizge mümin Allah razı olsun. Rahmet. Bolaşağınızın aratın görgeysiz. Biriniz mün olsun. Sujayım nölden baslap, hem me hayır ihsan et otkan olsa ihsanlar kabul olsun. Allah razı olsun. Na ağalarım, apalarım, bärsi tilek aytıp atır Kudayım. Hem mez kabul olsun. Rahmet, hem me mola ağa, hem me sizge Allah razı olsun. Sujayım üçün, hem me hayır ihsan et otkan Kudayımla ustalarıma da rahmet. Kollarına gül bitsin, balaşağısın basın, aman olsun. Hem mengizge rahmet, koş kobalarım, hem mengiz kudayım toylarınızda kızmet etkenmen. Birler mung bolsun. Rahmet kudayım. Bärizge assalamu aleykum. Birinciden Şarabat ağa sizge rahmet. Bärizge rahmet. Bäriz usu üyme. Hayrasan kettiniz. Bärizge rahmet aytaman. Bärizge assalamu aleykum. Sizlerin çayınızı salıp bergenizge rahmet. Şarabat ağa sizge köp köp rahmet aytaman. Kette rahmet. İmam da bana. Konaklar, bizde körüp durgan, uzaktan jakından körüp durgan mumi Müslümanlar. Albette күнү менен айтылып аткан тилеклерге рахмет. Алла разы болсун амиңизден. Албетте бу жайды мен салмадым. Бу себепшимиз деп. Буган биздер ортада бир васташымыз. Бир Алла Таала себепши кылып агелди сук шаңаракка биздер бажерүшү болгон. Эң биринчи Алла. Алланын буйругу менен биздер себепши болуп келдик. Сол халкыбыз жардам берди себепши хаммебизге сол ушул жайды салууда жардам берген хаммеге рахмет айтамын бирин бирин атын айтпады деп капа болмайсыңар эң биринчи болуп нөлден бастадык алла ыраазы болсун отамырат агабыз бар ошол жерде жумабай хажы бабабыз бар
көрсетип, көрсөтпөй берип аткан инсанлар бар. Жаксыл агабыз бүгүн кемей калган жумуштар чыккан жан. Көрсөтүп, көрсөтпөй жардам берген баарчага рахмат. Алла разы болсун. Кудайым, ошо жаксыл жолунда хаммебиз бирлесе берейик. Жаксылгам, жамандыгам өзүмүздөн чыгат. Жаксылык кылсак, албетте хаммебиз жаксылык табабыз. Жамандык кылсак, жамандык табабыз. Соң үчүн өзүбүз жаксылыкты калыйбыз ба? Келиң жаксылык кылайык, достор. Бир-бирибизге жаксылык кылайык. Өзүбүзгө кылабыз жаксылыкты. Бирөөгө эмес. Жамандык кылсаган өзүбүзгө кылабыз. Албетте о кайтады өзүбүзгө. Соң үчүн жаксылык жолунда бирлешкен жаксы болот, достор. Хаммеге рахмат. Сау саламат болуң, аман болуң. Хаммеңиздин шаңарагыңызда той болсун. Жаксы күнлөр болсун. Эч ким жоқшылык көрмөсүн. Сахабаларыбыздан бири айткан экен, аты эмес. Кембагалык эгер жаны бар зат болгонда мен аны өлтүрүп тастаган болар эмди. Эч ким кембагалык көрмөсүн, жоқшылык көрмөсүн. Хамме жаксылыкта бир рахат парагатта жасагай Кудайым. Хаммеге рахмат. Yeah.
gelsin jayla kun doylana. Ешкімін сездірді қаншары, оқтырды қаншары. 365 күнім айналама қараймын, пайдаланар қалайым. Әлі-әлі талаймын, сатқынды көрермін, мен жүре берермін. Жүрегімді аяймын, айналама қараймын, пайдаланар қалайым. Әлі-әлі талаймын, сатқынды көрермін, мен жүре берермін. Жүрегімді аяймын. Ағарманым, не болып жүр саған жаным, қаншама рет ойлансам да, құпияңды біле алмадым. Қаншама рет ойлансам да, құпияңды біле алмадым. Неге жаным үндемейсің, сенсіз ажарланып Şarap atacağım kıslas metleri, şarap atacağım kıslas metleri, şarap atacağım kıslas metleri.
kısa istemeyi yaz, yaz demeyi yollarda da aytıp hemeniz kolla kolla bakan ekesi hemenizge rahmet. Sizde şarabat kolla kolla da şarjaman var. Sizler yerden verseniler inşallah ağız biriksin. Gördünler mi ne kanday milyon dünya akili basırıp sizde kınalgan kenaraklarının yüzlerine kulüpü yürüp savaşta hemeniz bir şarabat yürüyede sizler minyaktan akşatasıdayız var. Sonunda yalım ne hemen birikip durup hem de uyuzun gülüyorsun alıp atsan eken savap ağabeyi savap yolunda şaşırmanlar sonra bayramdan bayramda yetim yürüyebilirik kendinize yaramadan orada hayat bayramlar mübarek olsun inşallah hayırda görüşsek amısın, yaksılıkta görüşsek Allah razı olsun seninle dalada roşan yapmamızı sonunda bir tol kullandı jılaj verdi da ilk kursu onu jılağandı görüp artta tırgalar hem de jıladı da neden gülüp sonunda bir ne deydi bu kuvanış koyacaklar da Hürmetli kanalımız Arzavara, Berşi, Yerimli Kollar kanalı, Arslan Mekniyazov kanalı, prospektleri, yine her Berşi'mizi, Berşi'mizi, prospektlerimiz, böyle birimiz tan izledi kendini, tanımayıp adam yok aslında. Bir jaksılık yolunda, bir hayırsakavat yolunda yürgünden ki, sizin tanısınız benim tanıydı, beğer tanıydı, birbirimiz tanıydı. Son için, en birinci nöbette hemenizde Allah razı olsun deyiniz. Allah razı olsa hemenizi buladı. Allah razı olsun. Cerdin bir vasıta, Kuşak olsun, Talgat'a, Aslan Ağanız'a da cerdin bir vasıta. Bizler tek ortada bir vasıtaşımız bu ağanı, bir sebepşimiz. Sizlerin savabımızdan bir azrak alalımız. So, dostlar, kılıp atan savab işleriniz, özlerinizin atanalarınızda, ballarınızda şarapat deysin. Bu ömürde ötüp ketken atanalarınız, eleriniz bolsa, yarı dostlarınız bolsa, so savabları atanalarınızda yetip barsın deyiniz. Hemenizge rahmet, sizlerge de silap kegen, silap kegelen, Allah razı olsun, aman bolun. Жан талғат айтқандай біздердің жайымыз бұдан үлкен емес кішкентай дегенде сауаптың үлкен кішісі болмайды үлкен кішісі болмайды ол хақ үлкен болсын хақ кішкентай болсын үлкен кішісі болмайды бәрібір сауап алып жатсыз істеп жатсыз сол мысалы үшін бір атамызды үйлі қылайын деп әрекет етіп алды арсалан әрекет етіп алды алла разы болсын ең главный жүрегінде көкірегінде жақсылық бар жақсылық жолында хәмме бірлессе Sol, kinalga şanslar bulmayı seviyorum. Her biri rahmet, sağ olsun. Sağ olun ya. Ayrıca işte hem kival bugün zor oldu da sonuncu hem de bizim Karakalpak yerden dostlarımız gelin ekin. Sağ olun. Bu niye var? Sol ne? Söyleşi ne oldu? Şarabata ayındı mı? Üstümesini maraktan bitirip aldınız. Nişimin doğum mu buldu yani? Şu an aldı başladık. Bəri Allah talan kolleginin vaxtı olar. Amin. Qiyinçliklar oldu ya bu ekranın ardında. Nə qiyinçliklar oldu. Ondan bəri sponsor izləyib, bəri sponsordan bəri dünyada matəmsiz oldu. Altı sağ olsun, Qazaqstanda bizim zavrıda, Rusiyada bizim zavrıda. Aksa patlatı verdim, şəhərdə. Nandayı bu adı zavrıda, Rusiyada nandayı bu adı zavrıda, Qazaqstanda nandayı bu adı zavrıda. Bırak solara karamasından cehennem görüp kalan sanı gör bu ha? Sanı gör bu ama bu. Rahmet, bu yüzden simyasyon olsun. Ama kapsam geldim bir var. Bence aşağıda gelir. Geldim bir var. Ustalarımız o kadar rahmet. Nöyül akşam, nöyül o parada var. Biz yedim tasarıp gitmeyi. Aynı şarapat tümünde aydın. Bileceğim bu. Tüsüyordu o kadar rahmet. Boğaz mı? Boğaz yetisini kedirdi. Boğaz yakışık. Bu sınırı kelemsiydi. Ketkinliğe gidiyor. Razdan ki haber gidip, sonra yüzünde akşam verilen kalemsiydi. Telefon kulağı
Yerden kaytılan түсө берген. Жумуста, жумуста. Алла Таала жетип турду вактында. Энди сен бул кыйналасаң, кыйналып турган вакта тарс этет да. Каяктандыр келет. Алла Тааланын кудурети да. Баттын ийин теңиздин ийин түбүндө жаткан жагы жандыртардан эсе берем берет дейт го. Эсе болайса баттын хаанда жаткан вакытта эсе. Эсин дуасын эстеп. Алла Таала сол жердин астында ийин түбүндө жасап аткан жандыртардан Ne diyeceğim? Kalidor, banya. Ötkende, ötkende ana, ötkende proyektimizin son özü o. Bizim dostlar, eğer yanınızda olsa aldı, bir tujerge soru, saval cevap bulmak gelgen mi? Meşitte, biz, müminlerge biz soru. Son vaxta, gelgen bir vaxta, ben kete almadım soru, kalay ki tujerge kep bu. Şarkıda kanda, harmasan ipedikte, kegen etik bırak, bu kızı yele, çelmeğe oyturgan etendi, sıralgan yok. Айтыгай, талап келесең таяр болгондан кийин, боп паламыз биз эми шамалас паламыз. Сол кезде келет, мен көз сооктан берим көп өткөн жок, көзсин десем, эле жер көрүнүс болот. Бирок Хамидовдун айтып, калеге калегенде кылып берди. Бүгүн эми биз сорадык. Өзүнүн жаа, вкусун да, вкусун сорап кайтты. Баалык сатларын бояй жагып, боянып коюп, сотордун провизиясын сабап алам. Нормал, суу тоттуру, боянып айтуу мүмкүн деге боеп бермен өткөндө жайда боеп берген болот. Ал деге боямады. Айтуу мүмкүн болчу. Өзүн сурап тура берди. Өзүн жакты адам. Главный сайлаганда мисалы мына жетими бар, чаңырагы бар. Ошо камбыга жетип көп акылын ала билет болот. Мага айтып берди деген көрүп кеткен. Жаңы жетими бар. Өмірді қиналған бір шаңырақ бар. Аула. Сен осыдан кейін проект бастайсыз ба? Бастайсыз. Осыдан кейін бастайсыз. Бір жаңағы қалайын адапты олды. Бірақ ол ұсы қандай еді мысал үшін сізге бір сұрау. Бір құл проекті мысал үшін тез ізінен болса көріп барғандыңыз. Мен өзім өкпе қарап барамын. Ізінен алады да шарап атағамыз проектті. Мысал үшін қалай бір проект алмастан алып ол жақсы үйреніп шығасың деген ба? Ол ақша қалғанда сұраймын, сол ауыл билігі бар, молласы бар, қалай жағдай жүріс тұрыс, қалай қандай жаңағы ертең себебі өзіңіздерде гәпкерлер көп, негативтер көп, анандай қызым мынандай қызым дейтіндер көп та соны сол жағларына ойлап әмесін қыламыз да имамдармен асығып жасаға бола ма болмай ма олар былай неғылады қағыс соларды мақсат алып десеңіз себебі бір негатив шығып кетсе кейінгі проектілерге кейінгі бір бүтәж адамдарға да тәсір етіп кете ме деп қорқамын да енді достар неге бұл сұрауды беріп жатқан себебі мен енді менің басты өзімде көп болған жоқ жұмыс бастағаныма тәжірибе аз еді енді ешкімге ойланбастан мына ауыл ақсақалдарымен ойласам аттарда сол жердегі мешіт молласымен сол ойласам деп жатты ғой біз бір ядына түсіп кетті бая бір ең бірінші жұмысқа жасаған едік сонда бір апамыз хабарласқан еді ал інілерім азап беріп жатыр сондай сондай деп біз енді білмейміз ғой біреуге жақсылық қыламыз деп квартира өзінің үйіне ашып кетіп қалғанбыз ғой квартираға одан кейін інісі шығып қаққа кетіп қалдыңыз деп не ол оказывается негізі інісі ұра береді ал қыздарынан ұра береді дегенге біз ойладық енді бұл қандай адам болу керек өзінің туысқан інілерін ұрып тастайтындай деп мен онымен сөйлесуге қорқып жүрмін жаңағыдай маған да бірін қоймаймайды балаларды ертіп барып жаңағы көрсетін уақытта иә дамасайды екен барып көрсек әбілдей инсан
Kaydım ben onu düşünmüyorum aşağıdan bir gizli video yaptıydı oğlan ne. Biz de oğlan kaydeleri kaydeler sıtlaştıramız. Ulas kızı. Mende de sözüm boyu, mende de sizde bir vakay oldu. Sıra da aydı bu değil. Arası. Adam yetmedi mi oğlan? Belki de telefon oldu da. Sonunda şimdi takataşlar dedi. Bir aji var dedi. Kızlar dedi. Balası taslak çekti. Ya bu da şey. Kazbek diye. Öyle basa. Yoksa var. Yani bana baksa tas. Takadaşta turadı dedi. Yalnız varsa ayı. İki şey var. Eğer dedi soğan dedi. Bak karaydı. Bak bu boyun Müslüman bak. Kina olan şanarak bozsa dedi. Cahiden kina olduğunu bozsa dedi. Osu dedi. Ejiğini dedi. Ejiğini yine apar dedi. Cahiden belirtti. Soğan kara görek dedi, ölemeyin dedi, kara dedi. Yani onu bize efir geçti, bilmedik ondan mesela dedi. Kızıp ol, bağırdık. Üye bağırsak, ya apa yedi, balasını camallak ısladı. Aylandırıp koy, ablan ayıttı. Aylandırıp koy, camallak ısladı. Balasını caman kurtup aldım yani, rahatsız da. Ege uyusun, anasını taslak bedeydik. Yani oy buldular. Yani mağam bir müracaat ettirirken bir bala var etti, hoş ilde çürgen. Meşitkede bağırıp şu, ya zeydin de ötüp meşitte bir kaşarışlar olsa, şu cekler, sobala yesime geldi. Koydu, sobalanı aydınlı, soğan kanı, soğan karası. Süt telefon kıldım, sonra yaşında, sonra yine bağırdım, daha bağırdım, sonra yaşında kalemini tutuyordum. Arkadaşlar, sop, ayyildin bağı sop. Өзінің баласы. Өзінің баласы болып шықты. Ой. Себебі ана әйел бір психологический кесел екен да. Баласын жамалаған апамыз. Ауа. Шотта тұрады екен, ана паника кезеңіне не болып қалған да. Ұры келеді, ал ұры келеді, үйімді ұры баса жап, қорқа береді да. Не болып қалған сондай. Қоңырсынан ұры дейді, басқанан ұры дейді, бұл не да кесел да. Психологический кесел. Не де шотта тұрады екен. Оны сұрадым кейін профессор жаңағы инспектор болады практика инспектормен счетта тұрады дейді инспекторына айтсам қолдас қоңызларына да азап беріп қойған екен да менің затым ұрлап жатса үйлеріне сигнал жасап орнатып тастаған жаңағы әйелдіұрлық мен ұрлық деген зат сіңіп қалған ғой енді өзінеге ұрлап жатып түнде ана неден түседі айнадан түседі жаңағы шипірдің басынан түседі үйге деп жаңағы қорқытып қалған сен баласын неғып жүрсе Ағасы жаңа баланы енді үйіне апарамын соған бір үйлі қылайын деп жүрсем ол ана баласынан қоймай дегенде енді жылы кезеңілігі болғаннан кейін ана пышақ алып түнде не қылады деген ана кішкентай баласы бар несі бар да кемшілігі бар бір екі үш мәрте үйлендірген екен да келіншегілері жаңағы шыдамай кетіп қалған сөйтіп жаңағы инспектордан сұрады сөйтіп ауылдың билерінен жаңағы билерінен сұрады Банкомдан сұрадық, олар бізді эфирге бермеді, үйренбесін, үйреніп алып қалған жоқ. Бермейміз да мына жерде. Сөйтіп ақыры жаңағы апаны неге жатқыздық? Психология диспансерін дөңгізге да. Ол жаңағы инспектор жәрдем сұрап, біздеге де нападение қылады деп, сені әзір жаңағы жақсы көріп, неғып жүрді. Сен өзің жәрдем бер, ілтимас бер, дем алып шықсын. Неге деп, сөйтіп оны психология диспансерге жатқызып, Сондай уақиялары болған. Ол екі үй бар деген бір інісінің үйі бермей қойған екен де кілтілерін алып. Сондай болған. Құлас жаңағыдай ақыры өзінің баласына апарайын деп жүрген екен ғой. Бірақ баласын апарып неғып кеттік. Кіргізіп кеттік үйіне. Бірақ дегенмен жақында және жаңағыдай болып баласын қуып жіберген да. Енді бұл уақытта ешқандай мағлұмат берілмеген екен демек достар берілді қолдарда эксклюзив интервью болып жатырды бастар өз бізге көресіздер сондай қызықтарым болып просто эфирде видеоның аты шарапат барлық сырларын айтты шарапаттың сырлары ашылды ана кейін анау қыздан неге апарып детдомға жатқызған оған экранның артында болған олар эфирге бердік бірақ пианолардың қасына қалып қойған әкесі әкесі пиано болып олас болмайтын нелер болған олар қызды қорқытқан кішкентай қыз ғой үш жарым жасар ма төрт жасар
onu bize takataşta evliliği balıları yürüyecekmiş. Azıcık yaşlı kızı bağırıp kavrattığımız azıcık takataşta balıları yürüyecek. Bak ağız son gece kul kavrağın. Anjelop bak takataşta da. Zorun sen. Eğer körgün bulsan, ana da bir so kayar sakalat kuluğa mehriban oku yine bargan etken sorga cahitmiş. Ülkeyende analar 0 yaşından 5 yaşta şimdi. Aa, 5 yaşta şimdi. Kişkente balılar ama. Ana iyi spostun, aşa başkın balasını sevdiğin yavuş. Ama kuzet çok var. Sonunda kazıklar var mı? Onda inerseniz çok. Ekranla artılıklı yapalım. Şimdi bir soru. Başka aylarda karakanda Ramazan ayda kalay jumis tezirik aparılır mı? Tezirik sebebi adamlar ya bu eksallar bir deyip kitaplarına bakıp bir yaksı bol forza verin ya yüzsünüz bırak senle bir gün geç kalan gezde ya Ramazan ayının içinde bir etsiz ya bu var ne de ya evet. Ramazan ayında toy bir gün. Toy. Toy bilmeyin deyip sonday kaldım da. Ondan sonra Ramazan ayından da bunu bitirip ya bayramla turlamaksan dedi. Aa bayramla so haytta adamlar haytlasın arkayı. Hayttan kiyim bu adam vaktini almayın dedi. Almayın koyup. Hayt günü hayt olsun dedi. Yetesin toy bala oydu. Hayt yok, toy yok değil mi? Onlar hiç hayt bulamıyor, toy olan. Hayt yok, toy yok değil mi? Haytan boldu ki, in toyan boldum diye. Yani dostlar, sonuçun size anladığı son mesele boyunca tema kuzerliğine de Ramazan ayda toy birim neyse dursa demeydi, ha? Sebebi kop adına tutuklar bulardı, ne bulardı, onları tamamlandırgan dursa demeyiz. Sonuçun orazadan kiyin, bolu bolu, bassal. Ustalar kuvvet hissetti sorulardı. Ramazan'dan kiyin dedik dedik. Ramazan'da hiç haydi dedik. O efirlerimizi gördüğünüzde hayttan kiyin, hayttan kiyin, hayttan doğalama gidiyor. Çok dursun olmayı dedi, oyladım ya. Nazıra. Lan isi yiyin masasında üyüt kurup, kuzlu kuvanatı ondaydı. Dostlar. Ajay bisiklerini etsanız, uzun hazır bir talapka jorap beredik o bisiklerini öyleydi, sabremenini. Jaksı nelerine koyulgan. Yenide girip bir kocanla ne kerek? Barlığı var ya. Arslan ağa ne dedin? Bunun bunda ileride gittiği yüzüme kanca. Ama öyleydi. Toğlukta şoklukta düşmeler kanca. Bravo. Ömürde de görüp atmış. Su şaptın boyunda Allah küydürüp atır bizim ya. Lan Alman sayı en özünü alıp. Lan adam denizlerin tarzı boş yer alıp. Olur mu? Zor insan da gelir. Su adam denizlerin bu vakti gelip durdu. Şimdi taraf koydum. Sabah bölmesi. Sakar ziyaman kurttu ama. Evet. Sonra anlatılır hep istedip verip. Tünümü istedim lan bazı. Zakazın basmayla da tüm dömüne hay geliyordu eskiydi. Su aşık boğanda kuşayman boğandım belki öyle. Tam da geliyordu. Saat 5-6'da gelip 5'te azalardı. Toğuzları iyi istiyordu. Toğuz 8 iyi istiyordu. Basma cumhurda gelip kilit keşte gelip siyitim ağır hakep tutaydı aldı da. Soğuklar. Dostlar videomuz konu devam edin. Ne? Acayip motorist bu vardı. Ben de kumurlu. Bu bağır hem de. Gladi dostlar. Stopun boyunda şarkı su alıp karışaydı koyuk demeydi. Unutmayızlar dostlar. Giyin basısı. So. Benim şey. Karışaylar tosu bu. Herkes bu. İyisi zavar. Benim bazına gelse bu karışaydı sen. Her zahımda ötüpüldü. İyisi zavar ki de kamağı açar dostlar. Karışaydı sizi demledi otman, demledi otman. Vallahi komentarıda son şu Şarapat'ın kanalını unutursanlar kökşeymiş tıraslar. Zımaklan. Evet öleceğiz. Zımaklan. Vallahi. Evet öleceğiz. Zımaklan. Yazmıyor mu? Yok. Sip. Evet öleceğiz. Zımaklan. Güzel çözüyorsun bak. Ulcu zımaklan. Sonra Honda Şarapat'a kim yüzünsanızı da almayın. Bugün Şarapat'ın burada kalesinde Marat'ından sağ olun. İnşallah sol
кийин тойлорго да финалга келип нэсип этсин. Энди одан алып биз тарапка да өтөтүн жазсыз э өзүм. Шимбайдан финал болорун. Аа. Кетип калмасой. Кийин жакка калсаң. Аа, ошо Ана вегана жакланып, маркта алып, кайдыбы барды. Билмейм, окуй баштадым. Ошо аккаунт түрүн көрдүм. Астанага, Амир Моголлар каналына. Калгат, Астанага келгенлериң үчүн рахмат, Алла ыраазы болсун силерден. Кызлар андайларың үчүн рахмат айтабыз. Ошо жакшылык жолунда, ийгиликтүү жумуштарда, шаарман кызларыбыздын жакшылык жолунда бирлешик. Konuşan adamlar yerden beri batır, kıynalganda. Kıynalganda karap durmazsan, kol şükürmegin beri batır, uzaktan bolsun, yakından bolsun. Milletti ayırmazsan, hayattaki kança kança Müslüman ağayın tuşkallar yerden beri batır, hemenden Allah razı olsun. Bakalım, rahmet. Halk yolda, yerden beri de inşallah şarşama değil mi? Allah kutuat versin sana, elbette. Sebepçi ola da, semem aytıyorsa, kim gördür ki sebepçi ola senem. Kolay dostlar, ne? 20 kollar kanalı, sevgili rahmet. Sağ salamat olun. Yendi bu bizim aklımız yumakla ciber şükür. Onu dostlar ne acayip oturuş oldu. Zor, kömürlü oturduk. Şarafat ağa, deneyim ümmetler, rahmet güne. Yel, Kocaeli rayonunun sonunda bir halkının, sonunda bir ağız birçliğin dünyaya, dünya yüzüne korsetip, sonunda bir yıldın altına alıp yürü bir gitsin inşallah. Sol ne dedi? Ülken, ülken proyektlerde, ülken caylarda tamamlansın. Sizlerin yolunuzu bize gidelim. Versin inşallah. Ne deyim bile dostlar, ne? Alkı sarayıp, Енді осы жерде біз видеомызды жұмақлаймыз деп айтқанмын кемей тұрды енді тағы көреміз достар. Аз жол жүреміз Арсанаға мен Нүкіске барамын. Бәлкім планлар өзгеріп кетуі мүмкін де достар. Соның үшін тағы да басқа жерге баруымыз мүмкін. Егер видео тамам болып қалса, өкпелемесе осы жерде тамам болып қалған болады достар. Және бір идея бар да. Қандай идея? Енді өзім ойлап жүрмін көп уақыттан бері. Сол үшін Өзбекстанда Сардар Рахымхан істеп жатыр, 25 плюс. Бізде 25 плюс емес, 5 плюс болса да бір істеуіміз керек та блогерлер. Негізі зор идея сол. Қарабақ та бірлесіп, бір 5 плюс болса да сондай мақұлды. Нелерді қауып, бір жер орлап қауып. Жоғарыда жаққа шықсақ, тоқтын, ерла хабарласса, берер. Сіз жетімдерді тауып шын жетімдерді. Сондай нелер істесек зор болады та. Негізі мына 5 плюс па, 3 плюс па мысалы үшін. 5 плюс. 5 плюс зор. 5 плюс. 5 плюс. Досак, мына блогерлер, мына сөйтіп превью кетті, жазулар кетті. Блогерлер көрсем деген. Досак, мына сау үшін сөз жаңалық. Не, пікір білдіріп атырды. Қане блогерлер жәмленген қалды бір 5 үйді қатара салып, бір көше салсақ деген деп атырды. Бұл қане бір ойланып көрін достар. Кейін бір комментарий жазып қалдырың. Қалай қарайсыздар? Сол әр бір комментарий біз үшін әлбетте қызық. Сол нәрсе зор болар еді екен. Сол ойлап жүрмедім да. Бағалы су ойлаған ниетіңе жет иншалла. Сіз сен бас тозан бола қалай сайтасың? Негізі шарбатан саған бас болады. Я енді ой жақсы. Қаса адамам керек емес ау. 5 плюс өзің ақсырып тастай бересің бе? Я кеше шақырып келген жоқ өзім ақ ұра бердім деп. Міне Құдайға шүкір 3-ші ай бітіп жатыр деп. Істеу керек болып тұр да. Жазға шықса істеуге болады да. Ааа, Құдай қаласа болады ғой, лекин бірігіп тұрып. Біріксе әлбетте берекет болады ғой. Бірігіп тұрып. Бөлінбеңдер, бір болыңдар демеген ба? Сол үшін бір болу керек, бір болу керек. Бағалесе иншалла енді қазір алдынан айтып қоймайды ғой. Пікірлеріңізді комментарийлер жазып қалдырса, жақсы ойлаған ниетіңіз иншалла Аллаһ тағала жеткізсе, Құдай қаласа
Значит, сол жаңа айтқан сен айтқан 5 плюс иншалла болады. Бағалы болып қалады. Біздің Қарапақстанда да болсын деймін мен. Болсын. Және бір вариант болса 5 плюс үшін байдалып берейік пе достар? Шымбай, басқа жерде. Сол ортада сол нөкс қалып, я Шымбай, я Қожелі болсын да, сондай болсын. Біздер тек сол халық қызметінде шаршамаймыз. Нөкс жай көп та, арзан адам көп жай. Блогерім көп те. Блогерім көп. Жақсы болды. Бізге фарқы жоқ. Ең главный Шымбай да болсын, нөкс те болсын, Қожелі де болсын. Главный жақ қиналған жетімдерді бір үйлі қылуымыз керек та, жетімдерді. Қазақи жәрдем үйреніп, нелеріме ойласып, ауыл ақсақалдарымен, бамкомларымен, ең главный ауыл билеріме ойласу керек. Көресің ба? Кейін олармен ойласаң. Кейіннен барып, ауыл ақсақалдарымен, ауыл қаралармен, бастықтармен ойласып, кеңестеуге болады. Болады. Жақсы достар онда. Басқосама деген блогерлер болса. Алтынтәрі де айтты ғой. Не болса? Алтынтоғыз дейді ғой. Естіп отырып тұрмын мен мысалы бір қанша блогерлер. Енді көп блогерлер мысалы үшін видеосын біреу көре бермейді. Тыс-тыс нерде ойнаған екен, нерде сөйлеген екен, ал нерде неше адам отырды? Нерде төрдік мен отырған деп. Адам санына қарайды болған. Не сөйлесіп отырып тұр қызық емес қой. Енді көре берейік құдай қаласа. Аллаға айтқан Болмаса, әмеңізге рахмет достар. Мен каналым жұмақлайма. Болады, сау саламат болады. Әлбетте Қожелінің кетіп бара жатқан қатты қаламыз, сонда да кетуге мәжбүрміз енді. Қонды онда. Жақсы шабада. Ал жұмсаңыз ауыр мен тазар. Болады. Жақсы. Әз достар, біз міне Шарабат ағамыздың міне жай тойынан театрған едік. Құр қайтып кетпесін. Қожелі және бір достарымыз бар ғой. Как раз да жолдың асфальттың бойында екен, қалай қармасын деп сөйлесем, сондай-сондай деп естік, міне келдік. Қане көрісіп қоямыз. Ассаламу алейкум жігерлер. Анда тағы да Азик Влогс сол жерде екен. Тағы да Жако Влогс. Алейкум ассалам. Өздеріміздің жігерлеріміз ақ сол жерде екен. Мейірімді қолдар. Қане сәлем берсеңіз де болады каналдарымызға. Ассаламу алейкум, мейірімді қолдар. Каналдың қасбетлері. Және Жако Влогс. Каналымыз басын бәріңізге ассаламу алейкум. Және өзімнің каналыма ассаламу алейкум. Қазір бізге қонақтар келіп отырды. Арслан Бекниязов каналы админі Жако Влогс әнде меректі қолдар қалған күніміз. Қожелі ТВ-дің бүгін финал тойы болған екен, жай тойы. Содан барып кеткен кезде қолымыз тимей қалды ғой, проблемаларымыз болғаннан кейін бара алмай қалды. Көріп отқан болсаңыз кешірім сұраймыз, бара алмай қалғанбыз ғой. Енді қате түсінбей енді бұны өздеріңіз сіздер. Ассалаумалейкум дей жағатын, бірақ сізге сөйлей алмаймын ба? Сіз айтады, сізден бір сөйлесіп жатып тұрмын. Ассалаумалейкум, Азик Влогс каналы Хамде халықты каналы көрермендері, қасбеттерім, Қожелідегі Шарапат Қожелі ТВ каналы атын Шарапат деп жай тойына, қуаныш тойына барып қайтып келдік. Сонымен енді бір мәслихат ескен алда жігерлерімізді хабар алып кетейін, бір қарымасын айтайын деп себептене келіп қалдым. Қарымаңлар, Алла разы болсын, халық қызметінде шаршамаңлар. Сондай бір сауапты істерді құдай қаласа әмме уақыт алда бола беріңдер, құдай қаласа Алла жәрдем берсін. Солай. Ассалаумалейкум, мейірімді қолдар ықыласпентлері, хамде Жако Влогс ықыласпентлері, хамде Азик Влогс ықыласпентлері. Ассалаумалейкум бәршеге. Міне қармасына келіп отырды достымыз, хамде Арсан ағамыз. Рахметтер, Алла разы болсын. Шарапат ағамыздың жай тойына келіп жатқан екен, хамде бұл ұзақтан жол бойы қармасына айтып кетейік деп. Рахмет осындай қылып сыйлап келіп жатқандарыңызға. Әнді Шарабат аға, сіз көресіз, ассаламу алейкум, кешіресіз Шарабат аға, мен бара алмай қалдым. Енді қазір мен өзім қазір келген едім берге, енді достарымыз ұстап алды біздерді. Неге бармадың деп ағамыздан бақырып алды. Сындырып отыр ма қайта-қайта Шарабат аға? Сындырып қалдым. Енді өзім сұлағына қарадыңыз ба? Азақ бір жұмыстарым шығып қалып бара алмай қалдым, болмаса өзім ағаларымызға, достарымызға айтып өзім тамада болып жүрген өзіме де бара алмай қалдым, ұятылма, кешіресіз тағы және бір мәрте Шарапат аға, құдай қаласа енді бұдан былай тойларымыз көп қой, құдай қаласа қатынасамыз.
birinci toyumuz, bunlar bizim final toylarımız var. İnşallah. Bizim de final toylarımız var. Bunlar bizim nesilimizin birinci toyumuz var. Oğlan bir toy var. İnşallah bayarız. Assalamualaikum, assalamualaikum. Barchaga biz uzoqdan yaqindan ko'rib o'tirgan vatandoshlarimiz, qalaysizlar, amansizlarmi? Ne, Mirimli Qo'llar kanali hamda Aziz Vlogs, Jakob Vlogs kanalini qalaysizlar, qalaysizlar. Ne, bugun birdan jinal qoldik endi. Qo'yildi ishimizlarim bor edi, so'ng mendan ketib qoldi. Biroq sol qaralar saytdanday sharafat olgan to'yni da bora olmay qoldim. Albatta buni uzr so'raymiz. Sebebi ustalar meni problemalarni shunday tutolmadim. Shunda barlik blogerlar yutgan ko'rsak dedik, so'ng meni birga kelib qoldik bugun. Endi to'xtab so'zingizni kechirsin, Jakob Vlogs kanal ko'rilmalari kechirib qo'yasizlar. Bo'ldi, kutibsizlar. Kendi bala görünce kala öğretti. Ötkendi kabarlarım bulsa Şimbay'a bargandı. Sonra Jakob Vlogs önümüzden bir gelikte video kılıp edik. Şimbay da aklandı, abdur kılıp edik. Sonra aytıyorum, Şimbay'a varsam öz Jakob Vlogs bizde paratını kinen. Ana o kaysa? Şimbay Vlogs mı? Bir kanal var mı? Ooo Şimbay Vlogs. Sen anlay, domalak video kılıp yürüyün mü? Su gözde ben sen sol kanalın admini deyin deyip durup. Şimbay Vlogs kanalından bir kollap batılar. Bizim sen bizim kanalın var eken bu. Tanımayın mı bu bizde? Ya olam acayip insan, acayip Şimbay Vlogs'ın mıyız? Olay dostlar, eğer kimde kim kollap botlayman dese Şimbay'da, Şimbay Vlogs ya. Sol kanalda da koyduk koyunlar. Hanımınızga rahmet, sağanam rahmet. Sen ama ki ülkem şahsı o zaman. Bırak teki boyza. Allah bir şubat versin, çağırca ama. Ola galiyse. Yine kurdan kurdan. Teki zaman yaşma. Şaram, Arslan ağa. Hem de kurdan kurdan özür bu vayet biliriz. Kolay mı ama? Yine kaydın bilin ne yapayım. Kaydın bilin. Kovacınız mı tutturma? Ya hazır kök şeyken dostlar. Jakob Vlogs'ın patpişi bizden koy var. Ya yok ya. Ya şimdi patpişi kök olsun. Yani yakin sizlerden kılman nelerin yine kılmadı bu. Sizlerin altına bu işe geçiyor. Ya okey. Onun için sizlerin yedi basıya oturdu. Yedi bala değil inşallah. Kişi, kişi yani bizden. Azikte bir proyekt basak bitse. Kayta kayta aydınız mı? Allah. Şimdi proyekti sonu. Sağolun. Айтпа, сен бір нелер есті бар, сен екі жай бастап жатыр деймін? Солай ма? Енді ол өзің кейде каналыңда айтарсың ба? Кейде айтамын. Ама сюрприз достар, мынау яман не шықты мына балалар ғой. Шақан ба? Үндемей жүрейік бар ғой, бәлеген бұл адам. Бір жай бітіре алмай жаңағы кетіп жүрсек, бұл екі жай айтып бастап жатыр. Атақтың бәрін алатын болдық не? Сардар рахымды көп көресің ау деймін әзіге. Сардар рахымды. 30 plus деп бастай жіберсең сен ал. Сөйтейін ба? Әзірлен. Олай достар, қазір білесіз тұрғаным жақсы енді. Қанғы уақыт қабақты үйіре берген апыр. Мына нелер қабақтар үйіліп қалады екен, сонысын ара тұрап күлісіп отыр. Бетлеріңізді тартып та жиып мынандай қылып тұр. Сен қараны айтып қой, қара шайлар болды қой жаңа. Достар, қайсы канал болса да, Кланды сол бойына жайғасамызды қарашайды қойып демейміз, достар. Білмен, заваркамда қамаған шығар деген. Көрермендерге қайда-қайда шәйнек тауысты бар ма? Ал сол, главный телевизордың бойына жасап жайғасып, жаздырмай көре берген каналдарды. Ал біз келдік, достар. Енді бұл жерде қысқаша мағлұмат берсек енді, бұл жерде не қылып отырмыз? Бұл ағамыз мәнзілде келдік, иә? Бұл енді бұл ағамыздың квартирасы жасап отырған. Ел аға, өзіңіз Осы ағамыздың квартирасы бұл бұрынғы магазин дейміз бұл жерде. Магазинде жасап отқан екен. Жоқ, біреудің магазині олар бесплатно жатқызып қойды, ауылдың адамдары. Олар бесплатно жатқызып қойды. Көмегіміз болсын деп те. Молодец, ауылдың адамдары келіп жағдайына хабарлап тұрады. Біреулер апатына келсе, біреулер шайына келеді. Сондай бір ауыз жүрсек те, өзіңіз бір жерде ғой. Мына құрбандарға әннесіне рахметлер айтамыз. Ana kutuplar patlak turgan ana fonç kovalar, yedi nirvası namı sponsorlar kadar önce bunu rahmetler açam. Kajyanızı bir alın. Ama sosa, kutuplar, yumuşlar boğundan geliversin. Ama bak, dünya bol, annene yardım verebilsin. Bizden kaydırsa Allah'dan kaçın. Yol bulunduğunu rahmetler açam. Yürüp işin, bölümünüzün işini kurucu Енді кен бірмен мендейсіздер, просто біз асығып тұрмек негіз бар ғой. Ондай сұмында қапа болмайсыздар? Болмайды, ондай қапа болмайсыздар. Неге көресіздер ме ашты? Иә? Көрейік. Жаңа не болды? Уақыт тапшы боласыз барады. Достар жасыратын жоқ бізге баратынымыз. Сол, тек сәлем беріп өтіп кетейік деп сізге жазған едім.
Kulağımızdan bravo gelgen bol Şarapat abi öyle. Kulaklarına bura desem, yine uyatmalar mı varsa bu yüzden. Kulaklarını Ben tavuğun ana şetli misin? Ben ana şetli mi oldum ama da koyayım. Kaz çayı mı? Sarapata bu yüzden buna gelip düşündürüm. Ben bu da kalitesi bu yönde kastan bakılmayan alacak demiz. Sarapata bu yüzden bu da kalitesi düşünün üstlüken ümitlemiz. Sol ya. Ne batıp da ait batıp da bu yüzden nelerin. Bu adı bunu dostlar. Bizim jüremiz. Aman bolaslar. Sağ bolaslar. Kadıratın bolaslar olsun. Kıdırada yok oğlum o. Var var. Asıl. Asıl onda evimde yüzyılda. Asıl yüzyılda gittin. Kulakta burayı bir basın sizi mekan çarabı da.